Өйткені көптеген клиенттер алғысын айтып жатады. Мен осындай дүкен аштым Еркін ағамен. Ромперлер, бәрін осы Еркін ағамен Ләззаттың арқасынан заказ беріп отырмын. Еркін аға, менің товарларым келді, рахмет. Саламатсыздар ма? Логистика Хамит компаниясы, Еркін Хамит мырза, Айда ханым, сіздерге көп рахмет. Менің бүгін тағы да бір заказым келді, өте қуаныштымын. Менің заттарым өте әдемі, качестволары сондай жақсы екен. Кроссовкилар мужской тоже, нелері маломерка емес, өте әдемі. Детский шалбарлар, взрослый көйлектер, материалдары сондай жұмсақ. Сіздерге көп рахмет, Алла разы болсын. Жұмыстарыңыз алға баса берсін, жолдарыңыз ашық, жүздеріңіз жарық болсын. Рахмет сіздерге. Сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Жансая логистика компаниясынан Еркін ағаға көп көп рахмет. Заттарымды алдым, бәрі ұнады, качестволары. Мынандай трусиктер алдым, вообще күшті сапаларымен. Детский трусилар неше түрлісі. Мынандай кроссовка алдым, бұлар вообще күшті, екі түрінен алдым. Бұлар вообще күшті, шикарный келді. Біраз товар енді түнімен клиенттардікін реттеп қойған. Содан кейін мына кроссовкадан қорықпай ала берсеңіздер болады, мужской кроссовка, бір жерінде несі жоқ, клей де, не иісі де жоқ, вообще күшті, күшті келді кроссовкалар. Рахмет сіздерге, еңбектеріңіздің жемісін жеңіздер. Аида, заттарым келді, рахмет. Пока жартысы келді. Мынау кроссовкам, балық тазалайтын, футболкаларым келді. Жақсы, көп рахмет, логистик компаниясы. Жұмыстарыңыз алға жүре берсін, Хамит мырза, экспертім Аида, сау болыңдар, рахмет, товарым жақсы келді. Сәлеметсіздер ме, қалайсыздар? Бүгін, міне, затым келді, 3 шілде. Логистика Хамит, көмекшісі Аида ханымға рахмет. Жұмыстарыңыз берекелі болсын. Тағы да, құдай қаласа, заказ беремін. Затым түгел. Саламатсыздар ма, Аида ханым? Товарларымды алдым, көп рахмет. Качество вообще супер, барлық товардың качествосы супер, сөз жоқ. Сізге рахмет. Енді басқа қалған товарларды күтеміз. Амангүл, рахмет, заттарым бәрін алдым, качестволары жақсы. Именно мыналар күшті екен качестволары. Мынаның подъем иығы кішкентай екен бірақ. Сосын мыналар лен емес екен. Сосын мына сумкалерді кеше түсінбедім, мына құйтта қандай екен, суретінде үлкен еді. Мыналар вообще, мына қара, бір жапырақ бірдеме, суретінде басқа еді. Тек осылар болмаса. Сосын мына платье, бұл футболкасымен болып еді, че то мынандай черный бір платье болды, футболкасымен тұрған сияқты еді. Че то мына құйтта қандай размер. Сосын сондай өсе, үш төрт зат болмаса бракованный, былай жақсы екен қалғандары. Рахмет. Здравствуйте, логистика компаниясы, Хамит аға, Аида, рахмет сіздерге. Вот товар келді. Конечно, Аида, тебе огромное спасибо за нервы. Столько писала тебе, қайда товарым, қайда товарым деп. Первый раз заказывала. Бәрі келді, качествосы күшті, рахмет. Еще буду, құдай бұйырса, заказывать. Жұмыстарыңыз алға баса берсін. Мен де жұмысым алға баса берсін, чтобы я побольше заказывала. Все, спасибо вам, удачи. Саламатсыздар ма? Менің бірінші заказым келді. Аида ханымға көп көп рахмет. Велосипедім бар, велосипедті әлі құрастыру керек. Бәрі сапалы товарлар. Көп көп рахмет сіздерге. Логистика компаниясы, Хамит мырза және менің экспедиторым Аида ханым, бүгін, міне, 4 шілде, сенбі күні мен товарымды қолыма алдым. Енді білмеймін, расында да, пока өзің көрмегенше, көзің жетпегенше сенбейді екенсің товардың качествосына. Енді сөз жоқ, расында да, енді вообще білмеймін, қай товарды көрсететінін. Міне, көріп тұрсыздар ғой өздеріңіз, қаншама товар, бәрі әдемі, качестволары енді сөз жоқ. Енді вообще көп көп рахмет, алғысым шексіз Хамит мырза, әсіресе Аида ханымға мың да бір алғыс. Менің талай түнделетіп, түн ортасында жазып, мазасын алып, соған қарамастан жауап беріп, осы күнге дейін менімен хабарласып отырған Аида ханым, енді сізге Алланың нұры жаусын. Хамит мырза, осылай сіздің астыңыздағы адамдарыңыз осылай биіктен көрініп, осындай клиенттеріңіз көп болып, жұмыстарыңыз тек қана алдыға баса берсін, сәттілік! Бұл менің енді ең алғашқы, ең бірінші заказым, сондықтан болар, менің ортасында кішкене этот переживать етіп, кішкене сіздерді ренжітіп алғандай кезім болды. Рахмет айтам, көп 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 рахмет, Алланың нұры жаусын. Осы індетіміз аман есен тезірек бітіп, одан кейін де сіздер арқылы осылай товарларымды заказ беріп алдырта берем деген ойым бар. Енді 100% сіздерге сенемін. Енді товарға енді сөз жоқ, сөз жоқ. Логистика компаниясы, Мадияр мырза, рахмет, заттарым түгел келді, бәрінің качествосы күшті. Амангүл ханым, товарларымды алдым, рахмет көп көп. Міне, күшті екен сумкалардың бәрі, качестволары да керемет жақсы, өзіме қатты ұнады. Ал, сәлеметсіздер ме, Жансая қызым? Міне, мен товарымды алдым бүгін. Товарларым келді. Маған өте ұнады. Мына спортивный костюм, мынау футболкалар, мынау бізде кардигандар әдемі екен. Кардиган вообще ұнады маған. Спортивный трико, спортивный костюм, спортивный шортылар, сосын футболка, сосын немене, мынау бізде ветровка двухсторонний, вообще жақсы. Маған ветровкасы қатты ұнады. Ветровка мынандай жақсы ветровка екен, двухсторонний, жақсы. Қыздар, заказ беруге болады мына ветровканы, өте жақсы ветровка. Сосын брюкилар, джинсы, сосын аяқ киімдерге бергем заказ. Аяқ киімдер, летний аяқ киімдер, мынау қазіргі летний аяқ киімдер, түрлі, белый, розовый, мында тағы черный да бар, мынау черный да бар, размер размеріне келеді екен. Кроссовкилар. Сол логистика компаниясына көп көп рахмет. Жансая бізде әрқашан өзінің жұмысына жауапкершілігі мол қызым, всегда жауап береді, никогда отказ болмайды. Қай уақытта, хоть күндіз жазайын, хоть түнде жазайын, всегда жауап береді. Еркін Хамит мырзаға осындай қыздарды тәрбиелеп өсіріп жатқаныңызға көптен көп рахмет. Мінекей, біздің эксперттерге сол. Енді тағы да жарты товарым келген жоқ, келеді ғой сол. Рахмет сіздерге көптен көп. Сәлеметсіз ба, Еркін мырза, Амангүл эксперт, сіздерге көп көп рахмет. Бүгін, міне, товарларым келді Орал қаласына. Сапалары өте жақсы, ойдағыдай. Көп көп рахмет сіздерге, еңбектеріңіз жемісті болсын, осылай халыққа қызмет етіп жүре беріңіздер, сәттілік! Сәлем, Жансая! Менің бүгін товарларым келді. Саған көп көп рахмет. Товарларым бәрі жақсы. Уақытымен келді. Жансая ханымға көп-көп рахмет. Еңбегіңнің жемісін көр. Және логистика компаниясына, Еркін Хамит бастап отырған, еңбектеріңіз жана берсін, логистика компаниясы өсіп өркендей берсін. Және осы товарларды жинақтап, маған жіберген Мадияр бауырыма да көп-көп рахмет айтамын. Баршаларыңызға рахмет. Барлығымыздың жұмысымыз осылай жүріп, сапалы товарлар алып, пайдасын көре берейік. Көп-көп рахмет. Еркін Хамит мырза, Бота апай, жұмыстарыңыз алға баса берсін. Өстіп бізді қуанта беріңіздер, товарды уақытында алып келіп. Бәрі өте тамаша, көп-көп рахмет, сапалары да өте жақсы. Осындай кроссовкалар бар. Мынандай аяқ киімдер бар. Бәрі керемет, полотенцалар. Туникалар. Торттың формалары. Заказдарым бәрі келді. Сіздерге көп-көп рахмет. Сапалары өте жақсы. Сіздер ма, Еркін Хамит мырза және эксперті Бота апай, менің товарларым келді. Бәрі өте жақсы, керемет. Мындай кроссовкалар. Сапасы өте жақсы. Танкеткалар. Осындай болып келді кроссовкалар. Летний крышкалар. Мынандай кроссовкалар. Спортивкалар бар. Сіздерге көп-көп рахмет. Еркін аға, сәлеметсіз ба? Ол товарым келді бүгін. Әдеттегідей өте сапасы жақсы. Менің енді парный киімдерім келді. Сапасы туралы айтпай ақ қояйын, өйткені күнделікті алып жүрген клиентпін, сапалары жақсы. Менің Инстаграм парақшамда клиенттердің отзывтары көп. Сол парақшамнан көре алады. Сол жақта клиенттердің отзывтары бар, да? Отзывтары бар.